наурыз мейірім мен қайырымдылық мерекесі бүгін осы күнге орай оңтүстік өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері қан тапсырып сауыпты іс жасады оңтүстік өңірлік қолбасшылығының әскери штаб батальонының медициналық бекеті біраз уақыт шағын қан тапсыру орталығына айналған онда алғашқы қабылдауды жүзеге асыратын дәрігерлер жедел талдау жүргізу үшін техникасы бар зертханашылар да еркін орналастырылды сонымен қатар әскери қызметкерлер әрқашан қан тапсыруға дайын екендіктерін білдіреді бүгін әріптестерімізбен бірге қан тапсыру іс шарасына қатысып отырмыз бұл бір жағынан жақсы бізге жақсы жағдай жасады себебі мобильдік топ өздері бізге келіп біздің қанымызды тапсырғанға септігін тигізіп Егер де біздің тапсырған қандарымыз біздің азаматтарымызға көмегін тигізіп денсаулығын жасартуға өз септігін тигізсе біз осыған қуанышты боламыз осындай әскери қызметкерлерді құрметті донорлар деп атауға болады өйткені олар қан орталығының мобильді тобы штабқа келген әр кезде де қан тапсырады әрине әскерилердің полигонда немесе сапарда болуы тіпті жауынгерлік кезекшіліктері де қан тапсыруға кедергі болмайды өйткені процесс өте аз уақыт алады донор болу бұл өзгеге өмір сыйлау әскерилер де осы ұранды ұстанары анық дина мухаринова владимир мартыненко айқын ақпарат